Өткен жылы Қайрат Нұртас фильмін түсіргелі жатқанын арнамыздың тілшілеріне айтып берген болатын. Оны әнші енді ғана қолға алды. Мұндай ақпаратты Қайраттың анасы Гүлзира Айдарбекованың инстаграмдағы парақшасынан аңғарып қалдық. Байқағанымыздай, картинаның алғашқы түсірілімін Жамбыл облысы Ынтымақ ауылынан бастапты. Оны пікір қалдырушылардың бірі жазған. Айтпақша, аталмыш ауылдың тұрғындары шағын дастархан жайған. Айта кетейік, картина «Невестка» деп аталады. Онда Қайрат осы уақытқа дейін жасырып келген құпияларымен бөліседі. Нақты қандай сыр екенін алда уақытта біле жатармыз. Сондықтан көрмесе, қосулы болсын.